Елдегі саяси оқиғаларға қоғамның қызығушылығы айтарлықтай артқан. Бұл туралы Елордада өткен сарапшылар клубының отырысында айтылды. Қазақстандық қоғамдық даму институты ұйымдастырған шараға саясаттанушылар, қоғам қайраткерлері және сарапшылар қатысты. Жиында сайлаушылардың белсенділігі туралы сөз қозғалды. Бүгінгі таңның өзінде 53%-ға жуық адамдар осы егерде келесі жұма сайлау бола ма десе қатысам деген берілген екен. Ал маңызды 34%-ға жуық қоғам бөлігі әлі толыққанды шешім қабылдамадым деген секілді. Сол себепті алдағы саяси партиялар, жеке кандидаттар осы әлі күнге дейін шешім қабылдамаған азаматтардың дауысы үшін бәсекеге түсу керек.